12 жасқа толған балаларға арналған фильм. Жүре берсең көре бересің деген осы шығар. Әлгі кішкентай қызды айтып отырсыз ба? Иә. Сол кішкентай қызды да, оның әжесін де, өзіміздің Айманды айтып отырғаным ғой. Адам болған соң жаның ашиды екен. Түсінем. Әлгілерге лесіп кете салған дес. Енді ол қыздың өмірі қалай болады екен? Сойлағандай болмай жатыр ма барлығы? Менің қызымның есі кіре бастаған ба, қалай өзі? Апа, Сәбит екеуінің қарым-қатынасы маған да ұнамайды. Бірақ Айман менің әпкем ғой. Мен оны жақсы көрем. Өзі сұлу, өзі ақылды. Ал адамдар болса, қолайлы жағын іздейді. Айман болса, басына түскен көріп жүр. Иә, сенің айтып отырғаның дұрыс та шығар. Кезінде мен де солай жүрдім ғой әкелеріңмен. А, солай екен. Иә, не жаңалық болып жатыр? Әлгі сіздің Есеніңіз бар емес пе? Сол маған Инстаграмда тіркеліпті. Есен деген өте керемет жақсы жігіт. Сабағын оқып жүріп, жұмыс істеп жүр. Апа, сондайыңызды қойыңызшы. Сабағын оқып жүрсе, жұмысын жасап жүрсе, ондай адамдарға медаль тағу керек пе екен? Бар тауып жазған осы болды ма? Жарайды, сен де бірдеңе деп жаз сал. Жоқ, жазғым келмейді. Бүгінгі алғашқы жұмыс күнің қалай өтті? Айтпадың ғой ештеңе. Жұмыс күнім жақсы өтті. Шыдауға болатын сияқты. Бірақ ертең барғым келіп тұрған жоқ. Барасың. Әсел, ересектердің өмірі осындай болады, үйрене бер. Әпішке сорпа пісіріп қойдым. Ертең апарамыз. Таңертең ботқа пісірем. Оңсалы. Наркоздан шыққан жоқ қой. Оянып есін жиып алсын. Дәрігерлер не айтады? Оны өзім де білем. Тек қарап отыра алар емеспін. Иә, сен түсінем. Мен сыртқа шығып қайтам. Кеш болып кеткен жоқ па балам? Мен де ер жеткен сияқтымын. Ер жеткен сияқтымын? Иә. Сияқтымын. Не сөз? Жа, қойш. Әпшапаның бүгін ауырып қалғаны. Оқсының жүрегінің нашарлығынан емес. Мына үш ақмақтың кесірінен болды. Мен түсінгенім, жаман айтпай жақсы жоқ. Егер де Әпшапа олай-былай болып кететін болса, ана қызды далада қалдырмауымыз керек. Мен тіпті Әпшті. Мына үшеуіне сенім жоқ. Сендер бастарттыңдар. Үшеуіңді маған көмектесе алмайтындарыңды айтуға келдіңдер. Менің алдымда ақталмақ болдыңдар. Жарайды, сол ойларың іске асты деп есептейік. Бірақ менің алдымда ақталудың қажеті жоқ. Әркімнің өзінің ары, ұяты бар. Өле алмай жүрсің бе? Өлгің келсе көпірден секіріп өл, елге кесірің тигізбей. Біреулерге кесірім тиіп жүретін адам болдым ғой мен. Мына екеуміз білеміз. Жақсы білеміз. Баланы жетімдер үйіне беруге болмайды. Оған мен жол бермеймін. Алмас. Дарын қаламай тұр ғой. Қалай ма, қаламай ма? Өзі білсін. Одан сұрамаймыз да. Біз өзіміз араласпасақ, олар солай әрі-сәрі болып жүре береді. Алмас, негіз ол жазық демес. Өзің де жақсы білесің. Жазықты. Қайдағы біреуге бола өз тағдырын қор қылған үшін жазықты.
жарайды, біреу алдаған екен, тастап кетіпті. Енді сол үшін бүкіл елді қаралау керек. Қалай түсінбейсің? Ол адамға деген сенімінен айырылды. Өзі онсыз да қиналып жүр. Сен маған мынанайшы. Өзі үпілген азамат. Шынардың кішкентай қыз екен, оның тағдыры қыл үстінде тұрғанын түсіну үшін көп нәрсе керек па? Оның ертеңі не болады? Ай. Алмас, дәл осы жағдай басымызға тағы да түседі ау деп ойламаппын. Не болып кетті өзі? Бәріміздің бас тартқанымыз рас. Мен бас тарттым. Ол бірақ менің қиындықтан қашқаным емес. Мен бәрін бүлдіріп алам ба деп қорқам. Мен бәрін бүлдірем ғой. Әкеші маған жақсы адамсың деп ойлады. Жақсы адам болсам, неге мен жанында бір досым жоқ? Шада кешірсін. Ұйықтап қалдық. Ұйықтап қалдық. Не оқып қалды? Немене сіздерге балам сағат 6:30-да ояту керек деп ешкім айтпап беді? Жоқ, не үшін? Өйткені мен баламын. Демек мектепке баруым керек. Мектеп? Мектеп. Ештеңе ұмытқан жоқпыз ба? Жоқ. Кітаптарын алдық, тамақты салдық, бәрі орында. Шынымен де ештеңе ұмытқан жоқсыздар ма? Жоқ. Жоқ. Ал нәски? Қазір. Тез бол. Жеткізіп салайын ба? Не, өз көлігім жоқ па? Бар. Жай сұрағаным ғой. Махаббат? Әбіш апаға барасың ба бүгін? Емдейтін дәрігермен телефон арқылы сөйлестім. Бәрін ақылдастық сондықтан. Яғни керегі жоқ деген тұрсың ғой, түсіндім. Махаббат, ол кісінің жағдайын мен сенен кем уайымдамайын. Рас па? Кешіріңіз, байқым.
кімнен келді? Сәбит, Шынарды мектепке апарамын деп ұйықтап қапты. Әйтеуір үлгеріп пе? Жүрегім. Күнің сәтті өтсін. Рахмет. Келе ғой. Сабағың жақсы оқ, жарай ма? Жарайды. Сау бола ғой. Тура бір. Дұрыс айтасын. Тура өз баламызды мектепке келіп тұрғандаймыз. Айтқанды түсінбейтін адам екенсің. Махаббат, екеміз осы өмірден қалағанымызды алған сияқтымыз. Бәріне бірге қол жеткізді, шүкір. Есіме сұра алмай тұрғаным бар жүр. Нені? Сен мен не үшін қалғанымды. Темірхан, кейде түк түсінбеймін. Неге Құдай маған кішкентай ғана нәрестені қимады екен? Мүмкін екеміздің бірге болғанымыз дұрыс болмаған шығар. Екемізде дәрігеріміз ғой. Сәйкестік деген нәрсен сырқаққа теңеу болатын өзге білмесе де, екеміз жақсы білеміз ғой. Сен сөз таппай қалған кезде алғы да солай айтасың. Темірхан, мүмкін осы сырқаттың бір қарапайым ғана бір емі бар болсаш. Толқын, апа, келдің бе? Келдім. Осыдан 15 жыл бұрынғы уақыт болса, картоптарың оса қымбатқа сатып алыпсыңдар дер едім. Оның үстіне көк сөктерін солып қалған тауықтарға бере сал дер едіңіз. Ал сен, апау, әуелі тауық асырап алыңыз, сосын берсеңіз бере беріңіз дер едім. Қызым, осы сенің ұйқың шала боп жүр ау, а? Неме, апа? Бетінде жазылып тұр ма? Жоқ. Көзіңде мұң бар. Ал мен қашан сүйінші сұрар екен деп күтіп жүрмін. Ой, апа, қайдағы сүйінші? Біресе ұрсысады, біресе татуласады, өзгеретін түрлері жоқ. Өзгерет деген сөзді басқалар айтса да, сен айтпай қойшы. Құдай куә. Баламды жақсы көрдім. Шығарда жаным бөлік. Толқын, осы сен екеуін қалай тұрдыңдар, а? Ту, апа, қойыңызшы. Біз жақсы тұрдық, өте жақсы тұрдық. Енді әр түрлі жағдайлар болды, оны жоққа шығармаймын. Бірақ тұрдық қой. Соны айтамын. Ал сен болсаң, ұрсады, татуласады дейсің. Сонда да. Нені айтасың? Тура бір нағыз отбасы сияқтымыз. Шынарды мектепке апарған кезде ойлағаным осы еді ғой. Қызылжанды. Көріп отырмын. Қызым ау, неге әуре болдың, а? Айман кеп істейді ғой. Ең бастысы оған ештеңе дей алмайсың. Айман баяғыдан сондай адам, апа. Анаңызға қарағанын көрсеңіз ғой. Жүрегім езіліп кете жаздайды. Толқын, неге қорқасың? Өз өмірін ойламайды. Мүлдем ойламайды. Жарайды,
Сәбиттің өткені есіне түскен шығар. Ал біздің қыздық не? Айманды Сәбит пен әлгі қызға еріп кетті дедің ғой? Иә. Толқын, Құдай бәрін көріп тұр. Кімнің жүрегі таза, мейірімді екенін біледі. Сонда өз өмірін қашан сүреді? Үнемі осы. Басқалардың қамын ойлап, басы қатып жүреді. Ассалаумалейкум. Қызметкер кеп қапты ғой. Қалайсыз? Я расымен де қызметкермін. Өзімнің компьютеріме жаңа ми сатып алдым. Сондықтан ескісін сізге алып келдім. Мінекей. Қартайған тілемізге ескірген ми дейсің ғой. Айып етпеңіз аға, бірақ сіздің мына компьютеріңізге ешқандай ескі мидің де қажеті жоқ сияқты. Себебі ойын ойнамайсыз, бағдарлама жасамайсыз. Бірақ сонда да алып келдім. Осы сенің жұмыс дегеніңе қарап тұрғанда жақсы көремін. Қолың қолыңа жықпайды. Бәрін тептес. Дәлме-дәл жасайсың. Мынандай машиналардың біразын жинағаннан болар аға. Есімде. Басқа балалардың бәрі аулада астыр салып жүргенде сен үнемі бұрағышыңды ұстап отыратынсың. Кіп кішкентай айқыш бұрағышың бар еді ғой. Мінекей аға, мынауының өзі ғой. Өзі сондай ыңғайлы. Мәжан, жаным. Екеміз келіскен едік қой. Білем. Бірақ сол құрағыштардың қасынан өтіп кете алмадым. Саймандарын қараш, ішінде бұрағышы да кілті де бар. Мәжан. Бұл жерде жаман басқа да бала көп қой. Оларға да бірдеңе керек. Олардың да өз қалауы бар. Білем, білем. Өз-өзімді ұстай алмай қалдым. Қайтем. Бірақ ана бала сондай ақылды. Ойланғанды жақсы көреді. Оның үстіне ұқыптылығын айтсаңшы. Өзін қараш, жаңа құрастырғыштың мән жайын бірден түсініп алды. Иә. Иә, Ержан сондай бала. Жақында ол менің мына телефонымды жөндеп берді. Мына тұтқасынан үнемі шу шығып тұратын. Ол алды да бір жерін бұрап, бір жерін тазалады. Қазір телефонда мен жоқ. Тілеміз. Айжан. Жоқ, болмайды. Болмайды. Біз ол істей алмаймыз. Менің дәтім бармайды. Түсінесің бе? Осындағы балалардың қай-қайсы болсын? Менің балам. Ал Ержан болса, ол тек менің балам. Айжан, мен директормын. Оның үстіне сен адамсың ғой. Мен де. Айжан. Байқау кеші өтті. Өзімде қашан сен шығар деп күтіп отыр едім. Иә? Бәрін шаңғап тұрдың ба? Мен кетіп қалдым. Неге? Өзімнің кезегіме бір-екі адам қалған кезде барыппын.
сол жақтан бір тамаша жұмыс көрдім. Қай қырынан алып қарасаң да ешқандай мін жоқ. Осы уақытқа дейін өзімді бір данышпан сезінішем. Сөйтсем алдымда бір қарапайым, жап-жас қыз орап әкетті. Демек ол қыз соншалықты қарапайым болмады. Білмеймін аға. Енді маған мұғалім болудан басқа амал жоқ. Ол сен ойлағандай оңай жұмыс емес. Балаларды оқытып қана қоймай, оларды жақсы көру керек. Мысалды алыстан іздемей ақ қояйын. Сен осы жерден компьютер сыныбын ашам дегенің көп болды ғой. Бірақ өзіңнің көп кішкентай бір қызға шаман келмей жүр. Шынарды айтам. Ол енді мынаған жауап берші. Мен саған үйінен, отбасынан, жалпы бәрінен айырылған 15 баланы қалай сеніп тапсырам? Ақшаны екі бөліп төлейміз. Алғашқы траншты осы аптада қаласыз. Күнделікті шығындарыңызды өтеуге жұмсайсыз дегендей. Енді сізге команда жинауыңыз керек қой. Отыратын орын жалдайсыз, ол жерді реттейсіз. Анам мынау кішкентай жоқ емес қой. Осының бәрін не үшін айтып отырмын, өзіңіз де жақсы білесіз қой. Әлде көздеп жүрген адамдарыңыз бар шығар. Бәрін өзіңіз бітіремін деп ойламайтын шығарсыз. Көмекшілеріңіз бар шығар. Жоқ, ондай ойым жоқ. Өз командам бар. О, жақсы. Сіз бізді қатты таң қалдырдыңыз, әрі қуанттыңыз. Елімізде сіз сияқты адамдардың бар болғаны қандай жақсы. Сізге сәт. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Команда дейді. Мен жұмысымды қайдан ғана түсінейін деп едіңдер. Ержан, сәлем. Қалың қалай? Мен қазір ғана келісім шартқа қол қойып шықтым. Менің ойыным ойында. Қайталама сөз болып кетті, ренжіме. Ана кісілер мені кеңсе жалдап, сол жерде жайғасып, командамды жинап, бір-екі жыл отырады деп ойлайды екен. Өздері не айтып тұрғандарын білмейді. Ақылды адамдарды мақтаныш тұтамыз деп қояды. Қысқасы, Ержан, осы жобаны екеуміз аяқтасақ па деп отырмын. Сенің көмегің маған керек. А, айтпақшы, сен кеше қайда болдың? Мен тіпті сенің презентацияңды көре де алмадым. Сосын үн-түнсіз жоғалып кеткенді қойшы. Маған бірден хабарлашшы. Әйтпесе осындай қуанышымды кіммен бөлісетінімді де білмеймін. Иә, Бота. Сенің қуанышың ортақ болса әрең, бірақ соған адамшылдығың жетпей тұрғаны. Әбіш апа, қалыңыз қалай? Кеше әбден қорқыттыңыз ғой бізді. Иә, әбден тырысып ақ бақтым. Ендігі рет олай істемеңіз. Біз де жас емеспіз ғой. Иә. Кәрілерден да сондай болып тұрады. Сендер ана жас ұрпақты жақсылап тәрбиелеңдер. Біз де сол жақсылап тәрбиелеп жатырмыз деп ойлағанбыз ғой. Сөйтсек олар әлсіз бе? Түсініңіз оларды. Үшеуінің кешегі түрін көрсең ғой. Ал менің Айшам еш уақытта олай істемес еді. Иә, дұрыс айтасыз. Айша ешқашан да ондайға бармас еді. Ол басынан сондай мықты адам болатын. Арамызда сондай адамның жүргеніне қатты таң қалатынмын. Керемет, ғажап жан еді ғой. Иә. Сондықтан да қиналамын ғой. Ал Шынар... Шынарды мен ешқашан да жалғыз қалдырмаймын. Ойымдамаңыз. Оны балалар үйіне де жібермеймін. Уәде беремін сізге.
Рахмет саған. Мықты терапевтке қараламыз дегендердің кезегі баспалдаққа дейін жетті тұр. Қалай? Мүлдем нашар ма? Алло. Алло. Саламатсыз ба? Ержан бекен? Аха, бұл Шынардың сынып жетекшісі ғой. Айгер Марат қызының телефоны өшіп тұр екен, сондықтан да сіздің номеріңіз теріп отырмын. Я, жақын адам ретінде сіздің аты жөніңіз көрсетіліпті. Қалай айтсам екен? Не болғанда Шынар бүгін бір өрескел қылық көрсетті десек. Сіз осында келгеніңіз дұрыс болар еді. Жақсы. Қазір жетем. Көп-көп рахмет сізге. Жұмысыңызға дән ризам. Демек, сен шен болмаған екенсің. Сәбит, не болды? Айман, арақ атынасым жақсарды ғой деп ем. Маған айтыр солай көрінді. Кеше ойлаған бүгін таңертең де солай көрінді. Айман, саған не болды? Маған ба? Сен менен сұрап тұрсың ба? Я кеше, тіпті бүгін таңертең де бәрі реттелетін шығар деп ойлағам. Арқаттың әлегінен аман құтылармыз деген. Сен де өзіңе бұл өмірде не керек екенін түсінген шығарсың деп ойладым. Ана құрып кеткір келісім шартқа қойған қолың үшін менен ең болмаса кешірім сұрарсың деп ойладым. Бірақ мына Архатты көргім келмейді. Бар қара, ерінбей дәлізге шығып қараш. Сол жерде тағы бір сұрқия мәз болып тұр. Архаттың арқасында тағы да кімнің пәтерін сатып жатқанын құдай білсін. Шешесің бе, әкесің бе, баласың ба, бауырың ба? Айман, тоқта. Сабанға түс. Содан кейін асықпай амалын тауып ақылдасармыз. Сәбит, біздің амалымыз жоқ. Ана, келісім шартқа қойған керемет қолың біздің түбімізге жетеді. Оны мен білген жоқпын, Айман. Оның мұндай оңбаған екен білген жоқпын. Есесіне қазір екеуміз де білеміз. Олай деме, керек десең мен оны сазайын тартқызам. Сәбит, күлкімді келтірмеш, сен бе? Сен дипломатсың ғой, Сәбит. Сен келісім жүргізуге шеберсің. Әйтеуір маған келгенде сондай болатынсың. Енді бір амалын ойлап тап. Мұнаған. Сәбет, бұлай болсыншы. Маған үзіліс керек. Екеумізге де керек. Айман. Сонымен? Сонымен Шынар бүгін сыныпта бұзақылық жасады. Өтірік, мен емес. Шынар сенімен дәлізде күтедір. Мәне, өнем осылай. Өнем өзіні күндірсін дейді. Мүмкін шынымен де солай шығар. Кешіріңіз, бірақ бір адамның үнемі дұрыс бола беру мүмкін емес қой. Солай ма? Меніңше бұл оның... Жаңағы төбелес туралы айтыңыз. Рақсы, айтайын. Шынар бүгін бір баланы ұрып тастады. Бұл салдары ал себебі неден болды? Не дейсіз? Оқиға не себепті орын алды деймін. Кешіріңіз, бірақ
сол жерде себепке қатысты ештеңе жоқ. Біз мектебімізде зорлық-зомбылыққа жол бере алмаймыз. Зорлық-зомбылықтың екі түрі болады. Бірі жанға, екінші тәнге жарасылады. Егер қарсы болмасаңыз, жаңағы оқиға не себепті орын алды, соны білейін деп едім. Сізге тағы да қайталап айтамын, себептің бұл жерде қатысы жоқ. Өзіңіз ойлаңызшы, сөзге жұдырықпен емес, сөзбен де жауап беруге болады ғой. Сіз солай ойлайсыз ба? Ал жаңағы бала қазандай басына жұдырық тиердей, не сөз айтты екен Шынарға? Шынардың ата-анасы туралы бірдеңе айтты. Түсінікті. Ой түйеге осы да жетер. Ой түйеге? Иә, ой түйеге. Егер де мұғалім балалардың бойына отбасын сыйлау сезімін сіңіре алмаса, өкінішті. Ал қыз бала өзінің әке шешесі туралы жаман сөз айтқан ұлдың басынан ұрылуы өте дұрыс. Егер де жаңағы бала тағы да қайталайтын болса, келесі жылы өзім келіп сөйлесем. Тыңдағаныңызға рахмет. Айтармыз. Айтпақшы. Сау болыңыз. Алло, Айгер Марат қызы, бұл Шынардың сынып жетекшісі ғой. Апайдың сазайын бердіңіз ау. Тың-тыңдағы болмайды, Шынар. Әкел. Бірақ өзімде риза ол. Сонымен қызы пәтерін сатты. Өткен анасының дәрмені жоқ. Қарап шықсаң болады. Анықтамаларын жақсылап тіркеп қойдым. Қызы өте жақсы адам. Сөзіме сеніңіз. Ал сонда жақсы адамның анасы енді қайда барып тұрады? Өте жақсы әрі қымбат ауруханаға барып жатады. Енді қызы пәтерін сатты емес пе? Анасын емдетуге жағдайы бар. Сондай дәрменсіз ата-аналарын күту үшін осындай жақсы балалардың нешеуіне пәтер сатып бердім. Шынымды айтсам, санамаппын. Бірақ біразын сатқанымды білемін. Айман, сен білесің бе? Өмірде өте парасатты балалар көп қой. Архат. Ең болмаса, сылтауларыңды өзгертіп тұрсаң қайтеді? Оның керек не? Айтшы, осының дұрыс емес пе? Мүмкін сен әлде өзіңді басқаша жұбатқың келді ме? Жарайды. Анасы барып пәтерін сатсын, сөйтіп ауруханаға қызын емдетсін. Қалай бола ма? Архат, доғаршы. Енді оғарай. Жұмыс істегенде ме? Айман, пәтер сата алмайтын риэлтор кімге керек? Айтшы, кімге? Мен оны айтып тұрған жоқ. Мен барлығын жақсы түсіндім. Бірақ сен өзің жақсы түсінбеген сияқтысың. Мен саған барлығы жеткізіп айтқанмын. Солай ғой. Мен қатал емес. Өте мейірімді адам. Сондықтан өзіңнің үлесіңді алдың ба? Тыныш қана күліп жүргенің дұрыс болады. Айман. Солай.
Тоқтаңызшы, сіз менің сұрағымды дұрыс түсінбей қалдыңыз-ау деймін. Әлде балаларды кез келген адамға ертіп жібере бересіздер ме? Кез келген адамға ертіп жібермейміз. Мысалы, сізге мен ертіп жібермес едім. Біле білсеңіз, бізде балалар өз беттері жүйелеріне қайта береді. Түсінбедім. Маған неге бермес едіңіз? Сөзі кім сіз? Мен бе? Иә. Мен... Жарайды, одан да кім алып кеткенін айтыңызшы. Көзінде көзілдірігі бар, өте жағымсыз адам алып кетті, егер қызықтырса. Ол мына Шынардың анкетасында байланысатын адам ретінде көрсетіліпті. Әйтпесе Ержанға тіпті жоламас едім. Ержанмен байланысатын адам сол ма екен? Тамаша, Әпші апа, сізге үлкен рахмет. Сіз оны неге шақырып жүрсіз? Балалар өз беттерінше қатынайды деп едіңіз ғой. Сол жағдайды айтпай ақ қояйықшы. Не болып қалды? Шынар бүгін бір баланы ұрып тастады. Сонда Шынарды бір ұл ренжітеді. Тіпті өзі Шынардан үлкен болған шығар. Сонда жауап берген үшін Шынар жазықты бола ма? Демек ол қыз болғасын аузын ашып, өз-өзін қорғауына да болмайды екен ғой. Ең болмаса адам құқығы деген сөз құлағын шалған болар. Әлде өмір құқық деген сөзді естімеп пе едіңіз? Ержан, мынау не ағаш? Бұл жай өсіп тұрған ағаш қой. Жүрек. Апам бұттарды тек шерешілер ғана түсінеді деуші еді. Солай ма? Ендеше ана болып неге ұқсайды, соны айтшы. Білмеймін, бұлтқа ма? Иә. Және де құлағын қысып ап, арқасын тосып, қашан мені біреу кеп қасиет деп күтіп жатқан көжекке ұқсайды. Иә, аумайды. Енді мына жақта тұрған болшы. Бұл баланың емізігіне ұқсайды. Емізік? Соған қарағанда сен біраз уақытқа дейін емізіктен шыға алмаған сияқтысың ғой, иә? Олай емес. Солай. Мен тура айттым. Тіпті әлі күнге дейін сол емізігін аңсап жүрген бір кішкентай ғана құлыншаққа ұқсайсың. Өзіңсіз құлыншақ. Әне, ана бұлтты көріп тұрсыз ба? Тура сізден аумайды. Сонда мен абар қолына таяқ ұстаған шалға ұқсаймын ба? Иә. Иә. Апаң расымен де бұлттарды тек қана суретшілер түсінеді деуші еді. Ал мен ол кісімен келіспейтін едім. Жарайды, ендеше былай істейік. Сен қазір көзіңді жұм. Енді елестет, сен аспанда қалықтап келе жатсың. Бұлтқа мініп алдың. Сөйтіп аспанда жерге қарайсың. Осы саябақта және де шөптің үстіне көрпе төсеп жатқан екі адамды көрдің бе? Иә. Енді соларды қолмен ұстап көрші. Ұстай аласың ба? Иә. Қайтып ұстадың? А? Ұстадың ба? Иә, ұстадым. Бүйтіп ұстадың ба? Қайтып ұстадың сені? Тоқта. Тоқта, құлап қалма. Мына көліктің сенің қолың тимеген бөлшегі қалмады-ау, балам. Қыздарға техника жағынан қиындау ғой. Иә, оның рас. Не болып қалды десең? Білмеймін, бір түрлі бұрын құдай емес. Мына жарық сөніп қалды дей береді. Иә. Бірақ алдында Сәуле мына жерге кетіп тұр деп бірден айтты ғой. Өзі саған ұнап қалды ау деймін, а? Жон дейтін жері көп демесеңіз жақсы көлік. Мен көлікті айтып тұрғам жоқ. Осы бір жақсы қыз көріп қалсаңыздар болды. Соған қоса бересіздер, қоса бересіздер. Маған апам екеуіңізден басқа ешкім керек емес. Оның дұрыс қой, балам, бірақ адам ер жеткеннен кейін отбасын құру керек. 19-ды әпер жіберіңізші. Аға, мен мына жерде тұрып аяғыңызбен дауласқым келіп тұрған жоқ. Енді өзің ғой тығылып жатқан. Тығылып жатқан ешкім жоқ. Тек апам екеніңіз мен үшін жоспар құрып жатқан кездерінізде мен өзімді кішкентай бала сияқты сезіндім. Оның жарасы жеңіл. Сен өзің ер жеткеніңді көрсет. Мен сенің апаңмен кездескен кезінде
қыздардың көйлек киетінен басқа ештеңе білмейді. Олардың жоқ дегені иә деген екен. Гүлді тек мейрам кезінде емес, жай күндерде жақсы көретін. Бәрін кейін білдім ғой. Рас айтам. Ал енді қалай? Мен көңілімді білдіріп сөз айттым, есімде жоқ. Жоқ, ол есімде. Бірақ қалай батылым барып, қалай көңілін тауып көндірдім. Есімде жоқ. Мен ойымша сіз жас кезіңізде айтқан сөзден қайтпайтын нағыз жігіт болған сияқты сол. Бірақ менің балам, білесің бе, өзімнің сыңарымды тапқанымды мен бірден сезіндім. Қалай білесің? Мүмкін сенің армандап жүрген адамың осы Сәуле шығар, ә?